байлықтың да бір соры бар ғой. Туысқандарымдан шаршадым, енемнен шаршадым. Құдағай жүзі қолында жоқ деген сөз, ол позор деген сөз. Егер сендер бай болғыларың келетін болса, Бізде ең жаман жер, біз балаға сенбейміз. Қолдан сен баланы мүгедек қыласың. барлықтарыңызға ассалаумағалейкум. Бүгін бізде жаңа выпуск. Жанар әпшемізбен бүгін выпуск. Жанар Айжановамен бүгінгі жалпы біздің Way2 подкастының направлениясы, бағыты, ол қандай да бір қиын жағдай болмасын, ол жағдайдан шығатын бір есіктер болады. Соларды иншалла адамның бізге келген қонақтардың өмірінен, өзінің өмірінен өткен жағдайлардың шешімдерімен, алгоритмдерімен, формулалармен бөліскеніне иншалла сіздерге соны жеткізуіміз біздің мақсат осы. Ал саламатсыз ба? Саламатсың ба? Қалайсыздар, аман-есен жеттіңіздер ма? Иә, неше күн келеміз. Бүгін бұйырған күн болды. Машалла. Келдік енді. Сендердің подкасттарын мен Айжұлдыз арқылы білдім. Айжұлдыз арқылы біліп, астында бос уақытында комментарийді оқимын ғой. Сонда риза болып жазып жатады барлығы. Біздің жастарымыз сауатты болса, екі сөздің басын құрап, ойын түйіп айта алатын болса, оны өзінің құрбы құрдастарына, өзінің замандастарына сөзі өтіп тыңдайтын болса, көбіне жазып жатқан комментарийді өздерінің замандастары. Демек, біздің жастарымыздың арасынан лидерлер шығып жатыр. Қазіргі кезде лидер деген ол патриот, лидер деген ол айтары бар, лидер деген ол білімді, лидер деген жаста болса қиыншылықтан өте білген балалар. Дүниеде айтады ғой, ең қорқынышты адам кім десе, жалғыз өзі былыққа батып, көресіні көріп, сорасы ағып, содан жалғыз өзі шықса, дүниеде одан қорқынышты адам жоқ. Өйткені ол ештеңеден қорықпайды. Иә, машалла, көрді ғой. Өтті бәрін, иә. Сол айтады, ең қорқынышты адам жалғыз жүріп бәрін жеңген адам деп. Әркім өзінше жеңіп жатыр, бірақ адам баласы болғасын міндетті түрде бір кезең болады. Бірақ соны қазақ айтады ғой, жас кезімде бейнет бер, қартайғанда зейнет бер дейді. Кейбіреулерге жас кезі керемет осы, ешқандай қиыншылық жоқ, алақандай өсетте, қартайған кезде қиыншылық беріп жатады. Соны біздің әжелеріміз айтатын, алла бейнетті бізге жас кезімізде бір ойнап жүріп өтіп кетесін деп. Жастықтың қоймайды ғой. Иә. Қанның қызуы қайнап тұр, қорқыныш деген жоқ. Қартайғанда берген әрине қорқынышты. Өмірлік шыдамның өзі де азаяды ғой ол кезде. Жалпы адамның жасы да келіп қалады. Кәрі қойдың жасындай жасы қалған адамға қиыншылық төтеп бере алмайды ғой. Соның ішінде баламен сынамасын деп жатады. Біреулер мені баймен сынама дейді. Екеуі де әйел адамға керек қой. Күйеу деген тірек, бала деген ол өкпе бауыры жүрек. Үшеуі қосылған кезде бір отбасы болады. Ана деген ол 9 ай 10 күн көтерген, тас емсегін жібіткен, тар құрсағын кеңіткен дейді. Баяғыда аңыз бар ғой, бір әйел 9 ай 10 күн көтеріп, шұбар жылан туыпты. Жұрттың бәрі өлтір дегенде, іштен шыққан шұбар жыланды беліне орап алып жүріпті дейді, жыланды өлгенше. Ананың махаббаты қайда жатыр? Аңызда болса, бұл өте жақсы дүние. Бірақ соңғы кезде біздің қателігіміз, мен ойлаймын, осы тәрбие барысында да, патриоттық бір тәрбие беретін кезде де жалпы мына аңыздарды айтпаймыз. Бұрын біз сол аңыздарды оқып, әжелеріміз ол кезде пластинкасын салып қоятын, сол кезде жағымды кейіпкер, жағымсыз кейіпкер, диуана, өсекші, мыстан кемпір, дию деген сияқты соның барлығын мынадай шынашақтай бала я болмаса қыз жеңетте ең соңында өзің рахаттанып отырасың. Яғни сол аңыздардың өзі тәрбиелік мәні өте зор. Ертегі қалды жөніне, қазір ертегі айтпаймыз ғой. Жасыратын жоқ, ешкімді айтпайды ертегі. Бұрын біз ертегіні тіпті мектепте ертөстікті оқымай тұрып келгенге дейін біз оқып тастайтынбыз. Сөйтіп бәрін оқыған кезде жырлар бар, Қобыланды бар, Қалқаман мамыр бар, Алпамыстың жыры бар, соның барлығын оқып келген кезде соның бәрі күніне әжемдер бірнеше рет тыңдап отырады, біз де тыңдаймыз, жаттап алғанбыз. Тіптен Алпамыстың бір жаққа келген кезде
тайшық дейтін жылқысын шауып алып кеткен кезде әкесін шығып айтқан бар ғой жалғыз баласына. Туылмай кеткір алпамыс, көрінбе менің көзіме, күш қайратың тимеді, адам болу өзіме, тайшық алды жылқымды деп соңынан кетеді деп, ол қиыншылықты көріп ең соңында жеңіп келеді ғой. Сонда қарашы, сол әкенің бір сөзі оқ. Әкенің сөзі оқ, сол оқ сөзінен өте алмай алпамыс жаста болса белін буып, көзін жұмып дария кешіп, ақыры ар жағында не, мына жағы әкенің сенімі бар артқан аманат. Сен болғанда тайшық алмас, тайшық жынды ғой енді сол кездің бандиті. Сонда қарап отырсаң, қазіргі кезде біз сол ер балаға, азаматқа жағы сенім артып, жолын ашудың орнына күлкештей береміз. Ез қыла береміз. Ол кезде азамат, аттың жалын тартып мінгеннен бастап, оны кәдімгі дейді, жақсы көрсең балаңды 7 жасқа дейін еркелетті, 7 жастан кейін құлыңдай ұста дейді. Сосын ар жағында өзің теңдей сөйлес дейді. Сол қағидалардың бәрін ұмытып кеттік те, жаңағы дайын ас барлығы, әсіресе мына қаланың балаларын аяйым. Олар барғысы келсе де көп жерлер жоқшы. Ауылдағы балалар шымыр болып келеді. Өйткені олар әкенің қаһарын бәрі де көргенмен қаладағыдай емес. Жұмсайды, жазда кірпішін басады, үй салуға төпелейді, мал союға қасына, мал бағуға қойдың кезегіне бір күн барып келсе де, баланың төбесінен күн өткен бала көлеңкедегі тыныштықпенен ана ыстықтың білет. Ыстықта жүріп, егін егіп жатқан диқаншының да еңбегін білет. Негізі ауылдан келген балалар шымыр болып келеді. Сондықтан да енді ол көбіне жастарға біз ренжуге рахат, әйтеуір біреуді жағы кінәлі қала саламыз да, өзіміз, ой, жастар тыңдамайды, өйткені өзімізде жоқ қой, өзіміз бәрін құртып отырмыз. Сосын бетің қисық болса, айнаға өкпелеме дейді. Кімнен сұраймыз? Мен ылғи сол жастарды жақтаймын, өйткені жастардың болатын баланың белін бу дейді, бетін қақпа дейді. Болайын деп келе жатқан балаға кінә артып, ой, баяғыда біз сөйтетін едік деген әңгімені қою керек. Керісінше кішкене де болса қолпаштап, дұрыс деп, мына жерің кішкене қате кетті деп ақырындап айтса, біздің қазақ балалар тыңдайды. Бәрібір менталитет үлкен тыңдау бар бізде. 10 жерден қалада өс, орысша амандасса да тұрып қалып, алдыңды кесіп өтпейді, мен көріп жүрмін ғой. Здрасте дейді, әйтеуір проходите деп сөйтіп айтады. Ол не? Ол біздің қазақы менталитет, тәрбиенің бәрібір ұшқыны бар оларда. Қанымызға сіңіп қалған ғой ол нәрсе. Сондықтан да ол енді бір құмалақ, бір қарын май шырт дейді, арасында бар ғой енді. Адамнан құла да туады, адамнан азғындап та туады адам. Жақсыдан адам айтса сенгісіз жаман туады, жаманнан адам айтқа сенгісіз, айтса сенгісіз жақсы туады. Біз кейде айтып жатады, ой, оны әкесі кезінде арақ ішіп кеткен, я болмаса сіңір шыққан кедей еді деп. Қазақта не дейді? Жақсының тегін сұрама дейді. Жақсы ма тегін сұрама? Қозасыға демегін қолыңа жақса сақа ғой дейді. Жасы кіші демегін ақылы асса аға дейді. Аға қыл дейді. Сол сияқты әңгімелер ғой. Соның бәрін ақсатып алдық та біз. Көлкеште бәрінің баласы керемет, қалғанының бәрі дұрыс емес, өзінен басқаның бәрі шірік, қазақша айтқанда. Сөйтіп бізде жағы өз баласына деген, сендердің тілмен, эгоизм да. Сонымен құртып жатырмыз. Мен ойлаймын, баланы көпшілікке тәрбиелеу керек, және де ең бірінші айтар едім, көп жерде мәдениет сәлемнен басталады. Керемет деген кісілердің кейде үйлеріне барып қалған кезде баласы амандаспайды. Шешесі, әкесі жүгіріп жүрді, амандаспайды, ана жақтан бүйтіп кетеді. Сәлем берген саулығын біледі, сәлем алған қызығын көреді дейді. Баланы ең бірінші сәлем сөздің сырғасы дейді. Сәлем беруден бастап үйрету керек. Кішкене кезінен. Біздің кішкентайымызда қыз бала, ер бала деген жоқ. Үйге бір қонақ келсе, мына жерімізге бір қол сүртетін сүрткішті іліп жібереді де, қолға су құйып кел дейді. Біз батасын аламыз. Соған таласамыз. Ана бір әңгіме бар ғой, бір кісінің баласын Алладан сұрап, әулиені жағалап, мойнына бұршақ салып сұрап тілеген кезде түсінде аян көрген екен дейді. Ұл берем, көресің, бірақ 7 жылған өмір сүреді, 7 жастан кейін қайтып алам деп. Содан сол кісі баласын келген кеткен адамға кірген шыққан барлығына қолына су құйдыртады екен. Бәрін келген кеткен адамын су құйдырта береді. Жұрт не істеп жүрсін екен, өзінен басқа ешкім білмейді, іші түтін, сырты бүтін. Сөйтіп 7-ден асады бала. 10-ға келеді.
сонда артынан тағы аян көре ма білмеймін, ұмытып қалдық қой енді. Әлде сол аян арқылы берілетін шығар. Сол кезде сұраған кезде 7 жасқа дейін алам деп едім. Енді осылай болды балам, әлі тұр, бұл қалай болды деген кезде, мен қалай алам сенің балаңды? Бәрінің қолына су құяды, бақытты бол, көп жаса дейді. Мен олардың тілегін қайда тастаймын? Бәрінің тілегі, көптің тілегі көл деген осы, тілегін алдым, қабыл еттім, тілектерін балаңа ғұмыр бердім деп. Иә. Сол бізге жетпей жатқаны, қарғыс алма, алғыс ал дейді. Мгм. Не де болса алғыс алу. Бізді көшеде көп көремін мен. 2 машина кішкентай түйісіп қалады. Біреуінің алдындағы бампер кішкене ғана сызады, тағы бір басталып төбелесіп жатады. Өмір онымен тұрмайды ғой. Темір тозады, киім жыртылады, үй шірейді. Ремонттап дұрыстап ұстамасаң, әрбірден кейін өзің жалғып кетесің. Дүние мүліктің бәрі уақытынан қалады, кесе сынады, астындағы төсек тозады. Адам өмірді тозады әрбірден кейін. Мынада ғана қысқа ғұмырда сол кішкене машинаға жас балалар үлкен кісілерді сабап жатады. Ол біздің үлкендерге ізет көрсет деп тәрбие бере алмаған біз сияқты ата-аналардың кемдігі, солардың қателігі. Бала көрген істейді. Иә, бала көргенбіз. Иә, машалла, керемет. Сұрақ қойып үлгерген жоқ. Бастап кеттім ба? Ал қоя бер сұрақ. Иә. Негізгі бүгінгі тақырып өзі жалпы өзі туыстық қарым-қатынас еді ғой, өйткені қазір өте сиреп бара жатқан нәрсе, бізге жалпы пайғамбарымыз саллаллаху айтып кеткен нәрсе, туыстық қарым-қатынасты Алла Құранда қанша рет айтады, мысалы үшін адамның қазақтың ақлағы деген нәрсе біздің бойымызға сіңген нәрсе ғой. Негізі сіздің айтып жатқан нәрселеріңіздің барлығы ол нәрсе біздің тәрбие, тәлімге кіретін нәрселер. Ол Абайдың бізге қанша айтып кеткен нәрселері, жалпы біздің алдымызда келе жатқан, артымызда келе жатқан нәрселердің барлығын ұғып, біліп, соның барлығын учитывать етіп өмір сүрудің өзі де негізгі адамның болмысына жататын нәрсе деді, болмысына кіретін нәрсе, жат нәрсе емес. Мал болмағаннан кейін өте маңызды сәлемде болу, қазақта сөз бар, сәлеміміз түзу болсын деген. Иә, сол машалла, сол нәрсе содан басталады сіздің айтып жатқан нәрсеңізден. Негізінде Аллах айтады, туыстық, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, туыстық қарым-қатынасты үзбеңдер, егер сендер бай болғыларың келетін болса, және өмірлеріңнің, ғұмырларының ұзақтығын қаласаңдар дейді. Қазір жалпы енді бізге влияние көп қой, сырттан келіп жатқан медианың влияниясы бар, ана жақтан келіп жатыр, мына жақтан келіп жатыр. И жайлап байқап жатқан себебім, мен өзім психофизиология саласында болғаннан кейін ең үлкен, ең өзекті мәселемен келетін нәрселер ол туысқандарымнан шаршадым, енемнен шаршадым, әке шешемнен шаршадымға да жеттік уже. Сол дәрежеге де жетіп қалдық, бала шаға әке шешесінен де шаршайтын дәрежеге де жеттік. Сонда әрқайсысы бағанағыдай сіз айтқандай дуана болып жалғыз өзінің өмірін сүріп, кішкентай бір 4 бөлмеде қысылып отырса, сол бақыт болып көрсетіліп жатыр да қазіргі заманда. Соны жалпы осы проблема жайлы, осының шешімі жайлы сізден сұрағымыз келгені, енді біздің сұрағымыз сол туыстық қарым-қатынас жайлы қалай туралаймыз, қазір не істейміз деген сияқты. Мен бала кезімді айтпай-ақ қояйын. Осы кейін жанар болып осы жақта түкірігім жерге түспей, елдің бәрі осы ойбай кім сөйлесін, Айжанның жанары сөйлесін, я болса Айжан деп айтады. Сөйтіп жүрген кезде ауылға барасың ғой. Енді бәрі ел таниды, құрмет көрсетеді. Біздің халықтың бір жақсы жері әйтеуір. Ол кезде интернет жоқ, бірақ көрген жерде үлкендер қызым, қарындасым деп, енді өзіміз жаспыз, кішілеріміз көбінде үлкендер тарапынан өздерінің жаңағы кішіге ізеттерін көрсетіп тұратын. Көмектесіп тұрады әйтеуір. Қарапайымса билет таба алмайсың, саған алып бере қояды. Біздің қызымыз ғой, әнші қызымыз ғой деп. Сонда ауылға барғанда, мен 19-20-лардың шамасында қызбын ғой. Таңертеңгісін таңға таман түсеміз. Біздің жақта солай барады пойыз. Ұйықтамаймыз, үйдегілер күтіп отырады. Әкем қойын сойып қояды. Етін асып, түндесе көңіліне қарап шаршап отырсам да жеймін. Сосын ол кісілер ерте тұрып алады. 1 сағат, 2 сағат ұйықтарым. Ұйықтамасам шешеммен әйтеуір піш-піш әңгіме айтып отырамыз. Жүр балам, кейін кеттік дейді. Білем, машинада жоқ, автобуста жоқ. Арғы бет, бергі бет, көл жақ, сай жақ, қала деген бізде бір 5-6 аудан бар ше, бір қаланың өзі 5-6-ға бөлінеді. Ертеңнен кешке дейін тілім салақтап. Ана, не дейді, мына папаның үйіне барып сәлем беріп шығайық үлкені. Барамыз, сәлем береміз, ол бір шайын береді, етке қарамаймыз тамаққа дейді. Сосын жүр ана әжеңе барып сәлем берейік үлкендер. Тілім салақтап кешке келем ғой.
оны бармайын деп айтып көр сол жерде. Сонда мен өзімше болып келем, атыс болып. Ол кісі тұра сала өзі екі қолын бүйтіп артына ұстап алады да адамға жеткізбейді өзі. Жүгіріп жүрем. Сөйтсе ана көшедегі балалар жанардаға ысқырып артына сөйтіп жатады. Оған қарайтын мен шамам жоқ. Не құрбы-құрдаспен сөйлесетін шамам жоқ. Тәрбие осы. Бір туысты нақылмайды, қалдырмайды. А мен негізі әжемнің қызымын ғой. Енді туған нағашыларым бар ғой шешем жағынан. Соңында Солиға апарады. Солиға апарады. Ең соңғы үйден барып әйтеуір бір шаршасақ бір жерден бір тамағын жейміз. Негізі тамаққа қаратпайды. Шаймен кетеміз дейді. Шай амандасу. Сонда келген кезде бақытты бол дейді. Кетіп бара жатқан кезде ал әжесі, ал әкесі, ал атасы. Қызыңа батаңды бер дейді. Өзі 5-6 күнге ғана келем ғой. Түрегеліп тұрып ал дейді батаны. Ана кісілердің батасын түрегеліп тұрып алам. Батасы бірінен соң бірі өтеді. Мені сол үшін апарады екен ғой. Сыртта жүр, елдің алдында жүр, батасын алсын деп. Қарым-қатынас, туыстық бізде солай әлі үзілмей келе жатыр. Қазір әке-шешелеріміздің сол мен сәлем беріп жүрген ағайындардың біреуі жоқ. Бәрі кетті. Бірақ қазір мен 57 жылғы ағам үлкен. Біздің әулеттің үлкендерінің қатары қазір сол. Енді бәрі соған келіп сәлем береді. Той онсыз өтпейді, құдалық онсыз өтпейді. Өйткені бата беріп отыратын сол. Әкем сияқты бір берген батасын екінші жерде бермейді. Өлім жітім болып жатса, жаңағы ағам қайда деп мен ағамды сұрап жатады. Сол келсін болмайды, сол бәрін басқарады, қабірге апарып қоятын сол. Бастарына түскесін істейді. Бірақ анау фундаментін қалап кетті әкелеріміз. Соны жалғастырып жатыр. Туыстық қарым-қатынас деген тағы керек жоқ балаларға ренжіп. Өзіміз қалай мына тал өскен кезде жағы бұтасаң түп-түзу болып өседі де, қарамасаң қисайып өз бетімен өлмейді, әйтеуір қисық-қисық болып өседі ғой. Сол сияқты. Егер сөйтіп тәрбиелемесек, ол бала қайдан біледі? Көрсетпесек дейсіз. Ол кездегі аталар да керемет, аталарымыз баталы болатын, әжелеріміз баталы болатын. Қолдарынан құмандар түспейді, ол кезде бәрі намаз оқитын. Кеңес үкіметі кезінде мен білетін кемпір шалдың Құран деген жоқ, ол тек қана молдалардың қолынан көреміз, ананы тек сыртынан қарап бүйтіп соны көргенімізге мәз боламыз. Екінің бірінің үйінде Құран жоқ кітап. Бірақ жүректе оқытып кеткен. Әжем айтады ғой, мен молдаға апарып, шешем апарып мені молдаға жықты сабақ алуға. 5 тиын дей ма, бір нәрсе берді дейді сол кезде. Сосын шыбықты суға салып қояды да, дұрыс айтпасақ, жағы ұратын еді дейді. Молда сөйтіп тіл сындырып, содан діни сауатын ашқан. Сонда не оқыдың десе, қисын қақиясын қақия тұрқо қақиқо, бисін ба биясын ба бия тұрпо бапипо дейді. Қазіргін әліпби ғой. Арапты. Сөйтіп тілін сындырып, солардың үйретіп кеткен қағидасымен өлгенше оразасын ұстады, намазын оқыды, ас қайтармай дастарханнан тұрған жоқ. Кетіп бара жатсақ, жарылқатпаймыз да, жарылқа қабілет бақ бер бәледен сақта дейді. Жарылқатайық дейді. Жарылқатпаймыз да, қайда бара жатсың дейді. Болды. Жағы сылқ етіп отыра кетесің, анағылады, батасын қайтарады, сосын дастархан шетін қайырып қояды, кешкісін бір затты, бір ыдысты бетін жаппай қалдырмайтын. Оған да байланысты. Жынышпыр кіреді дейді. Сөйтіп бәрін жауып жататын. Кешкісін далаға орамал шығармайтын. Сол тәрбие қалай кетті? Қазаннан қақпақ кетсе, иттен ұят кетеді дейді. Бәрімізден ұят кетті. Европаша боламыз, анау-мынау дедік, бәрі де тәрбиені былай беріп жатыр. Бірақ баяғы қазақи дінмен аралас тәрбиелердің жасыратын жоқ, кетіп жатыр көбі. Оны айтсаң қазір кәдімгі шоқ басқандай шошып кетеді барлығы. Отсталый деп айтады. Отсталый емес. Сол тәрбие қалай кетті? Ағайындық арасы үзіле бастады. Сосын бұрынғының атасындай аталарымыз баталы болған жоқ. Бәрібірдей деп топырақ шашпаймын. Әжелеріміз қазір ене болып отырған. Барлығы ондай емес. Қылтайып қыз болам деп қыздарымен келіндермен жарысып жүргендер де бар әлі. 70-ге 80-ге келгенше деп. Соның бәрі біздің енді қателіктеріміз деп ойлаймын мен. Балық басына шірейді дейді. Балаға айтып отырсаң, ол деген ешқайда кетпейді. Енді Айжұлдыз сұрайын деп отқанды білем. Айжұлдызды бәрі мақтайды, мақтаған сайын мен тіфа тәуба деймін, тіл көзден сақта деп. Айжұлдызды сол әжемнен, өзімнің шешемде енді берді ғой бәрібір тәрбие. Әкемнен жағы үлкен кісілерден көрген барынша тәрбиемді бердім. Әжемдер не істеді? Бізді ең бірінші калимаға келтіруді үйретті.
калимаға келгенде қазіргідей ля иляха иллаллах мұхаммед расулаллах деп күнде қақсамаймыз. Кешкісін әжем жатарда жатқыза гөр жаналла, тұрғыза гөр иншалла, тұра алмастай күн болса ля иляха иллаллах бәріміз қайталаймыз. Қандай керемет, қысқадан нұсқа. Оң жағымызбен жатыңдар дейді, тізіліп келіп 5 қызбыз, оларды шулап қайталаймыз жаңағыны. Соны айтты, ал жатыңдар дейді, светті өшіріп жатамыз. Сол калиманы қалай тілі шықты үйреттім. Мен күшті батамын. Лейла қалам қандасылы әумен. Құлқаны қуақат Аллаху самад. Ләмәд күлкіпіні қат әумен. Ақзуллах мінәсе тарасин. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Rahmanirrahim. Malikuddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sirâtal mustakîm. Sıratal-lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddallîn. Ля иляха иллаллах мұхаммед расулаллах деп қисық қылып айтып отырмын. Барған жерде мен бата қайтарамын деп. Содан біз енді гастрольде жүреміз ғой. Айжұлдыздың әкесі ерте кетті ғой. Көрген жоқ Айжұлдыз. Сосын енді заман быт-шыт болып жатты сол кезде. Ол түгіл кәдімгі отбасы түгел, күйеуі де бар, жаңағы әйелі де жұмыс істейтін, ата-енесі бар үйлердің өзі 4 адам бірдей бақандай қарап отырған. Теңге жоғалып кетті ғой. Пенсия алынбайды, бір қағаз талонменен сондай бір заман болды. Солардың өзі күнін көре алмай жатты. Маған не жоқ, мен Айжұлдызды арқалап кішкентайынан сол 4 айында есімде Москвада жүрмін гастрольмен. Бір қолымда коляска, бір қолымда домбыра. Ақша керек қой, енді өлеміз баштан. Сөйтіп Айжұлдыз мен жолда қолымда өсті. Жолда ауырады, өліп тіріліп жатады, әйтеуір бір алла жар болды. Сонда пойызда көп жүреміз. Самолет деген әңгіме жоқ, самолетке мен ақшамда жоқ. Пойызбен жүреміз. Пойыздың іші деген енді бардак. Сен билет алма бә қасаңа біреу келіп отырып алады. Әйтеуір сондай бір заман болды өзі. Адамдардың бәрі қапшық арқалаған, аяйсын, нан сатқан, киім сатқан, анау ала дорбаны арқалаған әйелдер көбіне. Ер адамдардың көбіне әйелдер жүреді. Сонда тұрамыз енді, ыстық тағасын тамбурға шығып тұрамыз, ананың ішінде отырамыз кейде. Сөйтіп үйретем Айжұлдызға. Бірінші Фатиханы жаттады. Айта берсінші деп. 3-ге толған жоқ әлі. Тілі ерте шықты. Ықыласты үйреттім, қағып алды. Нәсфәлақты үйреттім, аятыл күрсіні үйреттім. Әжем айтатын, баланы 7-ге дейін үйретте, өзі айтады ғой, әңгімені айтып отырған кезде мен ылғи әжемнің артында қонаққа барса да мынадай бір кесеге қойдың құлағы бастың, бірдеңе, тілің сайрасын деп тіл өлең айтам ғой, сондай салып беріп кемпірдер кесе жетпесе газетке салып береді. Коммунизм таңы жолы деген ой бір кісіге бергісіз газеттер болды, краска шықпайтыншы. Сонымен артына отырғызып қояды. Тыңдайсың ғой, зейін деген бар. Ол кезде шуламаймыз. Сонда әңгіме айтып отырады, сол кезде әжемдердің көп есінде қалған. 7 жасқа дейін баланы бар білгенін үйретіп, содан кейін Аллаға тапсыр дейтін. Осы балалар түзде жүреді, анда жүреді, енді өзінің немерелері балаларын айтады ғой. Түнде ұйықтай алмай шаршайды ғой олар, уайымдайды. Ана деген өзі антеннасы көп адам ғой өзі. Ер адамда бір-екі болса, әйелдердің антеннасы қаптап тұрады басында. Ананы ойлайды, мынаны ойлайды. Қазір басымызға тегесін айтып жатырмыз. Әжемдер, өзім шешем, мен түнімен ұйқымды ұйықтай алмай, көзімді ілмей таңға дейін жатам деген кезде сенбейтінмін. Сөйтсем, әр баласы әр жақта, студент, армияда, біз мына жақта. Сөйтіп антенналар тыныштық бермейді екен ғой. Сонда айтатын. 7 жасқа дейін үйретінде де сосын бір Аллаға тапсыр, өзіңді де бір Аллаға тапсыр да жата кет, Алла жар болсын дейтін. Мен соны істедім. 7-ге емес 3-ге дейін бәрін үйретіп жатырмын. Бір Аллаға тапсырдым, әлі тапсырып келе жатырмын. Өйткені енді жаратқан Алла, Айжұлдызды берген Алла, басқа кімнен сұраймын мен? Нығметке бөлеп жатқан сол, мен жеткізіп жатқан сол, жоғымды тауып беріп жатқан сол, құлаған кезде, тұрғызып жылаған кезде жұбатып жатқан сол. Кімнен сұрайын басқа айтшы? Жалғыздың жары Құдай, жыртық үйдің Құдайы бар дейді. Бір Алла, әлі бір Алла. Сөйтіп еңбегім еш кеткен жоқ. Оны лайфхак ретінде айтуға да болады. Баланы шынымен 7 жасқа дейін үйретіп, фанатизмнің керек жоқ. Сол калимасын айтып, діннен хабар бар. Сосын не жақсы, не жаман айтып, жағы мені үйретесің. Біреудің үйіне барған кезде ойыншығын ұрлама. Алла көріп қояды. Алла көріп қойса қатты ренжиді. Баланы Алламен қорқытып керек жоқ.
Алланы қорқынышты қылып балаға өтіп жеккөрінішін көрсетіп керек жоқ. Ұялту керек, ұят болады, Алла көріп тұр. Бұлттың ар жағында ма, я бұлттың көзі үлкен ба дейді, я көзі үлкен деп айта салады. Ұрлама, көріп қояды. Сосын бала ғой, кішкене кезінде ертіп жүрген кезде бір-екі рет көрдім, бір ақсап келе жатқан адамға, сосын бір көзі қисық адамға күлген кезде ол жерде тек тиіп тастайсың да үйге келгесін айттым. Алла ертең сені де ақсақ қылып қоюы мүмкін. Күлуге болмайды. Ешқашан үсті кір, жағы жылап тұрған адамға, үсті жағыдай ақсақ адамға, көзі қисық адамға, бір қолы жоқ адамға күлуге болмайды балам. Неге дейді, болмайды. Саған да маған да жаман болады. Сосын жағы өтірік айтпа. Кейін есі келе мынау өтпелі шақ деген кез болады ғой, өтпелі шақтарда. Білмеймін, енді Айжұлдызда ел қатарлы қыздың қиығын ғой, бірдеңелерді айтып жүрді. Мен ол кезде әңгімемді көбейттім. Таңға дейін отыратын. Соны ығына жығыла бердім. Ығына жығылып отырып, сенікі дұрыс деп отырып, өзімдікін ақырындап жіберіп. Осылай болады, осы бәді. Енді қасарсыз болар айтқанынан қайтпайды ғой. Тәйт десең болды, ол әдесең мәдейін деп тұр ғой. Қазіргі жастары балалар солай. Сөйтіп әлі ығына жығылып келе жатырмын. Айтатын нәрсем болса, бір реті келген кезде барып өткізіп, осып шымшып айтып алам. Аузын жапып ашпастан кетеді. Өткізіп сүйегінен. Бұлай шапа-шап анау айтқан кезде мен ешқашан бір тұрып өзімді дәлелдеген жоқпын. Сөйтіп сол бір Аллаға тапсырдым, әлі де тапсырып келе жатырмын. Қазір біреуді маям, екеуі болды саям болды. Тағы бір кішкентайым бар. Оны да бір Аллаға тапсырып жатырмын. Әзірге Алла деп жүр, тіл дұрыс шықпай жатыр. Сосын мамасымен менімен тұрып кейде намаз оқыған болады. Соны оған дұрыс емес демейміз. Жалаң бұтта тұрып оқи салады. Сосын таспиғын да келіп береді, жай намаз жинайды. Сосын тамақ ішкеннен кейін түскен заттарын апарып салшы десең апарып салады. Ана сүт ішкен әлі бутылкамен ішеді ғой. Шешесі 5-ке дейін ішті. Өзінше күледі қазір, мынаны алу керек деп. 5-ке дейін бердім мен бутылкамен. Ешкімнен кем болған жоқ. Сол 4-ке дейін сос кемді. 4 жасында барып қиып соскын сосын әрең дегенді алып шықты әйтеуір. Соны өзіңе қара деймін ғой. Сөйтіп ана сүт ішкен бутылкасын әкеліп қояды, орны бар. Оның бәрі тәрбие ғой. Келген кезде ассалаумағалейкум дейді, біреуге береді, біреуге қоймайды, бермейді кетіп қалады, бірақ айту парыз. 4-ке келгенде одан да ақылды болады. Сөйтіп балаға ақырындап сіңіре беру керек тәрбие дегенді. Енді Айжұлдыз әрі қарай алып кетті ғой, елдің бәрі енді сіздің қызыңыздай жазып атады, мен тәрбие бергім, тәрбие бір күнде берілмейді ғой. Тәрбие іште жатқанда беріледі. Айжұлдыз мен ішімде қалды, әкесі қайтыс болған кезде. Сол кезде мен ұл туам деп ойлап жүрдім. Мен ана нем есілдетім, ұл болта, ұл туса, әкесіне айнымайтын ұл туса деп, осы сияқты өстіп көпке дейін. Сөйтіп мінезі. Сөйтіп ішімде жатқан кезде, сол күнімде де өзім шермейіп өлейін деп жүргенде, Алла шүкір осыны аман есен туып алсам, маған дейін дұрыс ауырмайтын бала берсең, осы баланы туып алсам, әлі шығам. Өзіңе сендім, үмітімді үзбеймін деп сөйтіп өзімше айтатын, мен тыңдап атқан ешкімде жоқ. Өзіммен өзім ғой күпірлеп жүрген. Бірақ сол іштегі не ғой, темір қазық қой жібермейтін адамды. Алла естіп жатыр, сыбырлағанды естиді. Міндетті түрде айқайлап, Аллаға дұға жасайық деп керек жоқ. Үйде айта бер. Машинаның ішінде рөлде келе жатып айт, үйде отырып айт, нан илеп жатып айт. Не істеп жүрсің сол кезде айтып. Не қылма, ұмытпа. Әжем әйтеуір нешені алсам да, патшағыдай дейтін. Болды. Орыннан тұрып та, патшағыдай. Енді патша еме не? 18 ғаламның патшасы сол емейік. Қысқадан нұсқа қандай әдемі, ол деген демек мына жағында ұмытқан жоқтыз. Сол қазір мен де айтам патшағыдай. Жаратқан ең патшағыдай деп орнымыздан тұрған кезде алдымызға келді. Оны маған ешкім үйреткен жоқ. Одан кейін ол ұмытылып кетті. Түбі санама қайтып келді. Түп санада қалып қойды ол. Сөйтіп енді Айжұлдыз ақырындап аңысын аңдап жүрдім деген жоқ. Тип қашып арасында сол кішкене кезінде мен ораза ұстаймын деп 3 күн ұстап, ой ұстамаймын деп, дұрыс емес сенікі болмайды деп айтқан жоқпын. Ең бастысы балам көрді ниетін. Кейін есі жия өзі келеді. Бір күн ұстай ма, ертеңіне кешке дейін аузын жапты, оған міндетті емес сол кезде. Көрді. Менімен бірге тұрды. Артынан асқазаным ауырады деп тағы тастап кетіп жүрді. Сөйтіп барып, мұсылмандық әстәсте кәпір болу әпсәтте дейді. Әстәсте келді. Осы жерде енді Айжұлдыз мүмкін ренжитін шығар. Бір несін айтып кетейін. Маған айтуға болатын шығар деп ойлаймын.
сөйтіп мен де тапсырып қойдым ғой. Аллаға жақын болды, менен асты. Оның ілімі, исламдағы ілім деп айтамыз ғой. Мен көш жерде қалып қойдым. Қазір сұраймын одан. Жан-жақтың өткен заманда қазір бәрі бар ғой. Біздің кезімізде Құран кітаптың менің қолымда 92-ші жылы ғана қолыма түсті Құранның қазақшасы. Сонда ғана өліп талып оқыдым. Көп нәрсені үйрендім. Ратбек қажының аударғаны. Иә. 92-ші жылы ғана қолыма тиді. Онда да бір класстас қызым бар еді, дінге жақын, сол қыз берді. Сонда оқып есім таңғанмын мен. Статьяның бәрі жазылып тұр ғой ішінде. Статьяның бәрі. Жағы не 4 қатын алсын деген өтірік мен оқыдым ішінде. Абзал 2 әйел алсаң шамаңа қара деп келтірген, абзал 1 әйелмен болғаны дұрыс деген. Мен точно оқыдым сол жерден. Сосын мына жетім баланың, ауру баланың опекунство деген бәрі жазылып тұр екен ғой ішінде. Сол кезде таңғалғам. Құраннан бәрін көшіріп алған екен ғой заңды деп. Сөйтіп сол менің мына көкірегімді, ана құрбыма мыңда бір рахмет, ашты мені. Одан сайын исламға жақындатып, Аллаға ғашық қылды мені. Аллаға ғашық болудың өзі бір ғанибет қой. Іштей айқайлап ғашық болып керек жоқ. Ғашық болу дегенде есінен шығармайсың. Bir нәрсе болса сырыңды соған айтасың, сонымен тілдесесің, өзіңше жүздесесің. Көрсең де көрмесең де жүрекпенен. Сосын жақсылығын, шарапатын көріп жатасың. Дұғаны үзбей тілеу керек. Bir күн 2 күн тілейміз. Үзбей тілеу керек. Кәдімгі жатталып қалады ше. Айтып жатсам бірінен соң бірі келіп, оны бірге қысқартып тастайын десем болмайтын сияқты. Міндетті түрде анадағадан кейін мынадыға. Соны кейін мен қалай Айжұлыздан үйрендім. Айжұлыздан мысалы бұрын жай қарапайым жүретін едім, былай анда-санда қарап қойып. Алланың 99 есімін жаттап алу. Ұят болады деген. Ұялғаннан жаттап алдым. Сосын әрбірін мағынасын оқыдым. Сон жүрген жерімде ешкімге көрсетпей, менде жұрттың несі бар, бүйтіп отырып, былай да санай беріп 99 есімін самолетте, машинада отырғанда үндемей отырып, ешкімге көрсетпей барғанша бір келгенше бір тілеймде, соны Алланың 99 есімінің атынан дұғам тілеп отырам. Не көп қазір мынадай капюшоны бар куртка жастық киіп алам да, соны мен ешкімде шаруам жоқ, ешкімге кедергім жасап жатқан жоқ, ортасында тамағымды ішіп алам. Сөйтіп отырам. Мысалы баладан үйренген деген керемет нәрсе екен. Сөйтіп ананы мынаны кейде сұраймын, Айжұлдыз мынау қалай деп айтады. Сол кезде тәубаңды одан сайын көбейтесің. Алла мыңда бір тәуба, осыны жолынан адастыра көрме. Енді ілімді қылш, білімді қылш, бұрын білімді дейтін едік қой. Енді ілімін көбейтіп, ілімі көп. Алла деп өзіме осындай дос болған адамдармен дос қылшы, жақсы адамдармен дәмдес қылшы. Сөйтіп зарлап күні түні тілеп жатырмын. Алла сезесің. Жүрегіңе бір қуаныш береді. Енді айтайын деп отырған. Сөйтіп жарайды енді. Бізде қызық жастар Меккеге ана кіші қажылыққа барып келсе, мода болып кетті бірден. Дискотекаға барып, таңға дейін, 8-ге дейін, 10-ға дейін ит болып ана жерде ішпесе де арақ ішкендердің қасында ұлып көк түтіннің ортасында жүргенше мен өзім клуб деген көрген адам емеспін. Танысыны көрген адам емеспін. Айжұлдызда көрген жоқ, 1-2 рет барып еді, жібердім барсын деп. Қашып келді. Өйткені қалай баланың мына жағында жүрегінде бәрібір Алла деп үйреткеннен кейін қарсы ожданы жібермеді. Қарсы өзінен бір күш итеріп тұрады. Мама келіп киімін кірге тастайды, шығып кетіріп. Мен жүре алмайды екен, басым ауырып кетіріп. Мен де солай болған балам. Басқа түнгі клуб, дискотека деген мен көрген емеспін. Жек көрем, білмеймін. Кітап оқып жатқан жақсы көрем. Сөйтіп о жағынан жарайды, өзі енді есіне жетті ғой, кеттік өзімен өзі. Сөйтіп жұрт Меккеге барып келді. Онда да бірдеңе деп айтып жатады. Клубқа барып ләйліп жүргенде Меккеге баса, әйтеуір бір ілім алып келеді ғой. Құрғанда Қағбаның бір айналып ғибадатын жасайды ғой. Әйтеуір бір болмаса бір тілегі қабыл болар. Жаман жерге барып жатқан жоқ қой. Сөйтіп өз еңбегімен барып жатыр оның үстіне. Ешқандай рекламаға барған жоқ, өзімен өзі барды. Сөйтіп келші өткенде осы 1-2 айдың ғана шамасы болды. Мама, мен сізге бір сюрприз көрсетейін деп едім. Жарайды, көрсете ғой деп. Тыңдап мен де отыра қалдым. Мынадай бір сертификат көрсетіп жатыр, арабша жазылған, түсіне қоймадым. Ойладым тағы да бір Меккеге жолдама алып кетейін деп жатырмын. Жоқ дейді. Мен сол жақта Меккеде дейді. Бір құрмат алын. 1 жылдан асты қаншама не істеп жүрмін, қолым жетпей жүреді. Сатып алып, сол жақта құрма ағашын сатып алып отырғызыпты. Ол бір құрма ағашы артына қарасам 70-80 жыл жеміс береді екен.
соның жемісін дейді неке сертификатын берді, олар аманаттап алды, олар қиянат жасамайды. Осы әбден шіріп қалғанша садақаға беріп тұрады менің атымнан дейді. Мен енді көрсеткен жоқпын, бірақ жыладым, бірақ жүрегіммен жыладым. Алла, мыңда бір тәуба. Не бір баймадақтар барып жатыр, ешқайсының ойына келіп жатқан жоқ. Сондай ой түйгізген қызыма, сондай, ол да ілімнің де бір несі ғой. Сондай ниет еткен ниетіне Алла осы қызының бағын жандырып, үбірлі шүбірлі қылып, жыламайтын жерге, өзін сыйлайтын жақсы жерге жеткізіп, бағын жандыршы. Қабыл етші ниетін деп. Сонда ол мысалы өзіңнің жасаған жақсылығың, балаға құйған жаңағыдай, сендер вложение деп айтасыңдар ма? Инвестиция, да? Иә. Соның барлығы бірінші баланың алдына шығады. Баланың алдына жақсылық болып шығып жатқаны, сенің алдына шығып жатқаны. Рахаттанып отырасың. Сол тәрбиені мен ойлаймын, барлығы да солай істеу керек. Біреудің қызығына қызығып керек жоқ, бәрінің қолында тұр ол. Міндетті түрде сол орамалменен орап қызды, сол жағы анау мынаумен қорқытып, тозақпен қорқытып керек жоқ. Жақсы жағымен үйрету керек. Жақсы сөз жарым ырыс дейді. Өзі сөз жүйесін табады дейді ғой. Жақсы сөз айтсаң, жақсыға кенелесің. Жаманмен қорқыта берсең, Алла тағала айтқан ғой. Қандай қылып қорқынышты көрсең, қандай қылып мені елестетесің, сондай болып көрінемін көзіңе деп. Иә. Енді ақымақ адамға түсінікті ғой. Сондай мейірімді, шексіз, ар-рахман, ар-рахим Алланың жағы бізді жаратып жатқан. Неге біз қорқынышты қылып қорқытуға әуеспіз? Керек емес жастарды қорқытып. Иманды әдемілеп, мәпелеп отырып себу керек жүрегіне. Асықпау керек. Қызға да, ұлға да. Оның ішінде ұлдың да міндеті бар, қыздың да міндеті бар, әке шешенің де міндеті бар. Егер анаған ақыл айтып отырып, өзің керісінше істесең, оны тас төбеңнен Құдай ұрады өзіңді. Сол балаға тәрбие бере отырып, мен байқағаным, өзің де өседі екенсің. Біздің білгеніміз осы, керемет деп өзіндікін жағы дәлелдеп, соны айта беріп керек жоқ. Әр қыз бен жігіт өз заманның қыздары мен жігіттері дейді. Біз мысалы 80 жылдың аяқтары, 90 жылдың басы, 2000 жылға дейін өз заманымыздың қыз жігіттері болдық, иә? Ішінде неше түрлі болды, заман солай. Заманға қарай, ағымына қарай жүрдік. Қазіргі жастар солардың заманы. Неге оларға біз кедергі жасау керекпіз? Тек адалдыққа, достыққа, сосын кісінің ең жаман несі, ақысын, қақысын жемеуге. Алдынан мың есе болып шығатын, сорлататын, көресін, көретін, көріне кірмей, көрмей кетпейтін айту керекпіз. Сон мен қақсап айтып отырам ба? Әлі де айтып отырам. Еңбектерін беріп жүрдім. Мама, мен ең бірінші берем. Мен мысалы Айжұлдызға сенем. Бізде ең жаман жер, біз балаға сенбейміз. Айжұлдызға мен ер азаматтай сенем. Ер азаматтың ісіндей сенем. Қазір менің жанымда ең жақын, жаныма жалау болып, қолтығыма су бүркіп жүрген, арасында материалдық жағынан да маған көмектесіп жүрген, мамалап ертеңіне кешке дейін, мама, мен сізді жақсы көрем, сіздей ана менде ғана бар, я вас обожаю деп күнде жіберіп жатады. Ол баламның өсті деген сөзі. Өзі балалы болып еді, ананың қандай екенін білді. Қанша дегенмен мен қарап отырмын ғой, ол қадірін білмейді емес, білді. Мен мақтанып айтып жатқан жоқпын. Сөйтіп баланы мәпелеп, әдемілеп өсірсек, жақсы жағынан мейірімділікке тәрбиелеп, біз бармағымызды, шынтағымызды тістемейміз. Баланы бай қылып емес, бақытты қылып. Бақытты бала ол бәрібір бай болады. Түбінде бай болады. Байлықтың да бір соры бар ғой. Көп байларды көресің ғой. Жан-жағы толған ақыран. Қай жерінен жағы оқ тиеді деп. Өйткені қазір неге? Олардың жазығы жоқ. Алла тағала беріп жатыр оларға. Демек берді оған байлықты. Жан-жағында бәлелер көп қой. Иә. Сол ақшаның буына, ақша үшін дос болған ең жаман сол ғой. Достықтарың екі дүниелік дос болсын, екі дүниелік дос тілеймін деп жағы. Достықтарың жазылмасын, қатарларың сиремесін, топырақтан тысқары болыңдар деген қандай керемет баталар беретін тілектер айтып жатады. Соның ішіне бәрі кіріп тұр ғой, әрі қарай тәрбиенің керек жоқ. Яғни Европаға еліктеп, жақсысын алу керек, жаманын тастау керек. Бір жерде бір оқып едім, соны өзім жаттап алдым, бірнеше жыл болды. Әлемнің барлығы дейді, қайыңның қабығынан аяғына кебіс киіп жүрген кезде,
біздің бабам қазақ былғардан етік киіп, сусардан бөрік киіп, қыздарына алтыннан алқа тағып, күмістен шолпы тағып, құстың мамығынан төсек жасап астына жібектен көйлек кигізген дейді. Өйткені қызырдың көзі әдемілікке түсетін о баста қазақ халқы түсінген дейді. Яғни бұл не деген сөз? Модадан қалма деген сөз. Шүберек адамның көркі дейді. Сөйтіп қазақ халқына қыдырдарып бақ қараған дейді. Машалла. Қарсылығың бар ма? Қарсылығың жоқ. Сол алтын алқа тағып, күміс шолпы тақты деген сөз қызды алақанда ұстады Мәпелеп өсірді деген сөз ғой, иә. Алақанда. Сосын айтқан, мен қазақтың жігіттері дейді, намысын өлгенде де нанға сатпаған, жолдасын жар жолда тастамаған, ту сыртына оқ атпаған, жарты құртында бөліп жеген дейді. Ендеше дейді, біз бөгде елден емес, бөгде ел бізден алсын тәрбиені дейді. Біз соны жоғалтып алдық. Машалла. Иә. Біздің жоғалтқан асылымыз сол. Өле жегенше бөле же деп. Иә. Сосын енді ондай несі көзқарасы өзгерген, жағы тістегеннің аузында, ұстаған қолында кететін балаларды еліктіру неше түрлі сырттан келіп жатқан ұйымдарға рахат. Соның атын жамылады да, мысалы, қыздан 40 үйден тыю деген, ол қызды төпелеп үйде, тек қана пештің түбінде анадай мола қылып отырғызып қою деген сөз емес. Қызға бәрін үйреткен. Бәрін үйреткен. Ер балаға да солай үйреткен. Сосын отау үй ішіне үй тікті дейді ғой. Ешқашан көз бақырайып келін баласымен бірге отырмаған, отау тігіп, сол ауласында болса да бөлек шығарған. Ата-енесі қалап отырмаған, жағдайына қарап әрине. Бөлек болған, күткен нені, келінін де күткен, жас босанып жатқан келінді де күткен, күйеу баланы да төрге отырып кәдімгі шеттетпеген, екі жаққа бірдей қараған. Сосын баяғыда біздің қыздарды, болса да сендер керек әңгіме, сұрамасам да айтайын, кесте төгуді үйреткен. Біз бәріміз кесте төктік. Анадай айна бүйтіп қисайып ілулі тұратын еді ғой, неде, қабырғада. Иә. Бұрын мынадай үлкен айналар тек қана шифонер бар неде болды да, көбіне шифонер айнасы болатын. Әжемдер айнасы бар нәрсені жататын бөлмеге көп жақтырмайды. Әйтеуір кіреберісте, сол залда кірген кезде мынадай ғана айна астын шегеге іліп қояды да, үстін шегеменен жіппенен тартып қояды, сонда айна бүйтіп тұрады. Сен бүйтіп қарайсың. Соның үстіне міндетті түрде қызы бар үйлер, бір мынадай сүлгі сияқты бір маталар болды, я әшейін бір шүберекке әдемілеп кесте төгеді. Студент кезде жыл сайын алып келеді. Соны жауып қоя ма? Сосын ол кезде телевизор жоқ қой көп жерде. Анада радио болатын, бір жағында пластинка ойнататын. Соны анау бір-екі канал ой деп ұстап алып, әйтеуір соны тыңдаймыз. Соны Шалқар радиосын тыңдаймыз. Сенбі күні балаларға арналған жағы Жұмабайдың жұмбақтары дей ма, бір нәрсесі. Жұмабай ата ма? Ұмытып қалдым. Сондай тыңдаймыз. Ертегі тыңдаймыз. Соның үстіне кесте төгіп бір қыз алып келеді. Сосын жүк тұрады. Қонақтардың жүгі, ол жастықтардың барлығы жағып, саған айтқан құс жастық барлығында. Сосын үлкендер бізде үйгенде аталарымыз, әжелеріміз құстан жасаған мамыққа жатады. Матрас қой, бірақ құстан жасалған мамығынан. Былқ-былқ. Соны бүйтіп екіге бөліп ауыр анау, оны ай сайын жаясың далаға. Соны бәрі қақшиып тұру керек. Қыздың жиған жүгіндей деген сол. Оны кім үйретеді? Шеше үйретеді. Соған да кесте төгіп қояды. Сөйтіп қыз барған жерінде кесте төгеді. Кесте төгетте, содан кейін қазіргідей жетіп келмейді қыздар. Енді Алтайдың ар жағына кетеді, мұза тіпті Таразға кетсе де, енді атпен немен жүреді, келуі мүмкін емес қой. Оның үстіне ол бала туады, аяқ ауру болса, төркініне ешқашан қарнын қампайтып келмейді қыз. Сөйтіп бір бала ма, екі баладан кейін ба, әйтеуір бір іші босаған кезде, етекшен жинаған кезде, енесін, күйеуін, тағы қайын сіңіл бірдеңелерін, абысындарын ертіп келеді, қыз төркіндеп келеді. Ой, енді үлкен той. Мен өзім үлкен апайларымды көрдім. Төркіндеп келгенден. Аяқ ауыр кезінде біреу жоламайды. Көрмейміз. Босанды дегеннен кейін барып, әкеміз бір малды атақ қояды. Бір қозыны. Ана жаққа дейді. Ертең келіп ен салып кетеді ғой дейді. Сөйтіп күтеді жағы. Ананың несі еншілеген малы тұрады. Я бұзау ма бір нәрсе белгілеп қояды. Жағдайына қарайды ғой. Құрғанда бір қозы лақ атақ қояды. Сөйтіп төркіндеп қыз келеді.
Қыз келгеннен кейін қыз ешқашан ана енесінің көзінше сыпсыңдап өсек айтпайды, ондай мүмкіндіктер жоқ ол жерде. Сөйтіп қыз келген кезде бірден кеттік демейді, әбден төркіндеп бәріне сәлем беріп, қызымыз келді, ана ертеңнен кешке дейін 2-3 үй қонаққа шақырып, кетіп бара жатқан кезде қалауыңды, бұйымтайыңды айт дейді. Бұйымтайыңды айт дейді. Үйіндегі жалғыз самаурын болса да қыз қаладым десе, қыздың наласы жібермейді дейді. Қарашы, қалай күтеді. Бір жағынан ана барған жерде авторитет қой қызы. Самаурын, біреудің түс киізін, біреудің жаңағы қалауыш несін, текеметтерін, соны қалайды, соның бәрін береді. Соның ортасында, ол енді бұрынғы кезде қыз өзінің тіккен кестесін көрсетеді екен шешесіне. Шешесі қарайды, кестесі кейде аяқталмай қалады. Сол барғаннан тіккен. Сосын түстеріне қарайды. Сол кесте арқылы қызға барған жағдайына шешесі ешкім айтпай-ақ жағдайының қандай жағдайда келісап ретінде жүр ма, жібекті тұта алмаған жыңғылады, әлде жағдайы жақсы, кәдімгі дұрыс жүр ма. Сөйтіп енді енесі еріп келді ғой. Ол жерде ешқандай енесімен құдағиымен ешкім ұрыспайды, бет жыртысып. Бірақ сол келген кезде қыздың шешесі жағы қыздың енесіне, құдағиына, біздің жақта құдағай дейді, құдағай жүзік беру керек. Құдағай жүзіктің асты 2 қолға кетеді, үсті шаңырақ сияқты. Күмістен жасатады, таза дайындап қояды. Құдағай сол үшін келеді. Сөйтіп қызынан мүмкін сөйлесіп те көрер, қас қабағынан білер, жағдайы болмай не істесе, құдағай жүзікті бермейді. Ол сұрамайды, бұл бермейді. Енді келін алып ауылына келмей ма енесі? Сол келген кезде бәрі қатын қаластардың барлығы құдағай жүзікті көру үшін келеді. Ол статус. Құдағай жүзік қолында жоқ деген сөз, ол позор деген сөз. Артынан жиналысы болады, жиналысқа салады. Демек келіннің өкпесі бар, дұрыс қарамағансың. Ол кезде ақсақалдар, үлкен кісі, мен ауылда талай көрдім, жас кезімде сылдырамайтын шын аяқ жоқ. Жастардың ортасында болып жатады. Сонда үлкен кісілер бөлек сөйлеседі, әйелдер енді баж-баж етіп жатады ғой, бір нәрсе қылып. Сонда да туған енесі емес, абысындары келіп, жезделері келіп, кейбіреулерін сөйтіп, мынадай сәлемдеме үйтсін деп условиясын құрып айтып жібереді. Ана кісілер соны орындайды, артынан бір-бірін кешірім қонаққа шақырады. Жым-жылас. Отбасын сөйтіп сақтап қалады. Сенікі албасқа, менікі керемет деп айтпайды ешкім. Кінәсін мойнына қойып, мойындаттырып 2 жақ. Келінге претензия болса, олар да айтады солай. Сөйтіп 2 жақ ақылын айтып, қыз да қайталамайды барғасына, ана жақта қайталамайды. Сөз күйеуіне тапсырып, сөйтіп мен көрдім талай ауылдағы ақсақалдардың, кемпірлердің отырып, соны шетке шығармай-ақ жауып тастаған. Сотталайын деп жатса да сол. Қазір айдатып жібереді ғой. Сотталып, әйтеуір бас жарылса бөрік ішінде, қол сынса жең ішінде деп, аттон айыбын төрейік, алдына келіп жығылайық деп, үлкен сол, мысалы, әулеттің үлкен ақсақал шалдары барып, аяғына жығылатын. Ана бас жарылған баланың емес, сол ауылдың үлкен ақсақалына барып жығылады. Сол кезде не дейді? Алдыңа келсе, атаңның құнын кеш дейді. Сөйтіп жауап тастайтын. Біздің ауылда өйтіп сотталып кеткен адам көрген жоқпын. Бас жарылғанда болды, бірін кәдімгі пышақтап тастағандар да болды. Арасында бала кезімізді көреміз, соның бәрін кешірмей сөйтіп ауылдан шығармай, тіпті участковый милиция да келіп кірісе алмайды анадай неге, шешімге. Ақсақалдар шешіп тастайтын. Қазір қайда сол ақсақалдар? Қазір олар сирек болып қалды ғой қазір жалпы. 4 қатын алу бәрінің шаруасы. Бәрінікі сол әңгімесі. Сосын не жаман, қыз жаман, не жаман, қатын жаман. Қою керек ондайды. Ең бірінші жаратылған еркек қой. Еркек деген ол қорғаны болу керек бәрінің. Сосын оттың басында отырған ақсақалдардың зілі болу керек, мысы басу керек. Сол кісінің бір қарағаны өңменіне өтіп кету керек бәрінің де. Сосын не дейді? Қызым саған айтам, келінім сен тыңда деген бей своих дейді ғой. Содан алынған ғой. Өзінікін төпелеп айқайлап айтады. Саналы келін болса содан алады. Иә. Қарап үйренеді дейсіз ғой. Иә, қарап үйренеді. Бірінші өзінің баласын тоқпақтайды.
соның бәрі кетіп қалды да, сол енді баяғы заманға бүйтіп бәріне қайтып бар деп жатқан жоқпын, бірақ біз үлкендер үлкендігімізді білдіру керекпіз. Қылтиғанмен қыз болмаймыз бәрібір. Болды енді. Заман керемет дегенмен бәрібір айтатын жерінде, орнықты жерінде айтатын сөзіңді айтып, ең басты ешкімде шаруамыз болмау керек. Отбасымыздағы 2 бала ма, 1 бала ма, соның барлығын біз өзіміз солай үйретіп шығару керекпіз. Екінші, ер бала әйелінен ажырасса, ол сұмырайып, кемсіту бірінші әке-шешесінен. Сүрінбейтін тұяқ жоқ қой қазіргі мына заманда. Қызға айтып келсе ақыр заман. Осы деген, мен білмеймін, қалай іштен шыққан балаға. Енді ол тағдыр шығар солай. Кейде қосылып кетеді. Өзі жығылғанға жұдырық деп көмектесу керек қой. Біз енді дұшпан емеспіз ғой, мал емеспіз ғой. Көмектесу керек, қандай жағдай болғанда да әліптің артын бақ дейді. Өз қосылатын нәрсе қосылып кетеді артынан. Болмайтын нәрсе ол бордайту зат. 10 жерден айтсаң. Бірақ болмады екен деп қалаймын. 1-2 баласымен келе ма, ол 1 баласымен келе ма, аяқ ауыр күйінде келе ма, лақтырып кете ма саған. Бәрібір әке-шеше бірінші бас салып групповой барып төбелесіп көрсетіп жатады ғой интернетте. Әке-шешелер керек жоқ оның. Ашу артынан, ақыл алдынан дейді. Бірінші түсіну керек ана ситуацияны. Бола ма, болмай ма, әркім өз баласына қарап, ашу сосын дұшпан ғой, басылғаннан кейін барып әңгімені бастау керек. Екеуі екі жаққа кетіп тұрса, сен 10 жерден желкелегенмен оларды басып болмайды. Я болмаса әке-шеше 10 жерден ортасына түсіп, айырам дегенмен екеуі бірін-бірі жақсы көріп, ана сана сезімдері асып тұрса, ол бәрібір үйден қашып кетіп бақытты болады екеуі. Сонда қандай жағдай болғанда да әке-шеше бірінші өзінің балаң ғой. Өйткені қазіргі балалардың психологиясы біздің заманымыздағыдай емес. Техниканы жетілген кезде жан-жақтың бәрі мүмкін, радиация, телефон, анау барлығы әсер ететін шығар. Техникасы күн жоқ қой қазір. Бұлай қарап отырсаң, мынау бәрі зиян ғой бізге. Сосын бұлар тез болған жақсы қалап тұрады. Сондай кезде балаларға бізде әбден оң жағына шығып, сеніміне кіріп, ашу әбден тоқтағаннан кейін не айтарыңды алыстан орағытып әкеліп, ең соңында барып айту керексің, ана бала мойындату керексің. Қызға да, ұлға да. Өйткені шап ете қалады. Осыдан баланың психологиясы бұзылады. Қазір ең қорқатынымыз не? Наркота, арақ, я болмаса түнгі клуб. Олардың бәрі кел, өмірдің қызығы осы, кел, бізге кел, өзің үшін өмір сүресің. Бірақ оның арты дұрыс емес қой. Олар тек қана ақша қызықтырып жатыр. Жалғызды да, жартыны да жалмап бәрін. Қазір не көп байқайсың ба? Еркектерде. Банкоматтан кредит алып, бала шағасынан жасырып. Айлығының бәрі қазір блоктап тастаған. Үйге дымда жоқ, ажырасудың басы, проблемасы қазір көбіне содан келіп жатыр. Барып, білмеймін қайдан не тауып ойнайтын. Әйтеуір кредиттер ала береді екен. Көп жерде менің көріп жүргенім 60-70% еркектің барып жаңағыдай азарт ойны, құмарлық ойынды ойнап, осы обалеге кіріп кеткеннен кейін оған қатын да керек емес, бала да керек емес. Қатын байғұсын істейді декретте отырған. Тамақ жоқ. Аш балалар. Анадан қайыр жоқ. Айлығының бәрі кетіп жатыр ан жаққа. Ол неге тіреледі? Құрсын дейді, қолын бір сілтеп кетіп қалады. Сондайға кетпей үшін баланың жүрегіне баста тілі шыққаннан бастап мама, пата, мынау аташка үпай будешь, пока дегеннен гөрі балаға Алланы жағы калиманы үйретіп, әрі қарай бар білгенше Аллаға тапсырсаң 3 жасқа дейін үйретіп, Алланың жетегінде кетеді, періштенің жетегінде кетеді дейді ғой. Сөйтіп біз басында қателесіп жатырмыз. Балабақшаның бәрінде оны үйретіп жатыр деп айта алмаймын мен. Балабақшада кейде маған ұнамайды. 4 жасар бала, кішкентай қыз, кимешек кигізіп қойып, бесікке баланы бөлетіп, әй бөпен бесік, ол не біледі? Ол өзі ойлаш, 4 жасар, 5 жасар бала. Оның қызғудың немене керегі бар? Ол қызғу деген кәдімгі байға дейін жүрген қыздар мен жігіттердің мәселесі ғой. Свидание ғой кәдімгі. Я, кездесу сол кездегі. Сосын деген жағы ақсүйек дегендер, бесікке салу ол келіншектің шаруасы. Неге біздің неде балабақшада бестас ойнатпайды? Мынадай жіппенен бейтіп ойнайтымыз баяғыда керіп, ұмытып қалдың атын. Баланың математикаға, есепке жүріктігін үйретеді. Былай аласың, тіке шығады, неше тұрады. Неге бейтіп доп ойнатпайды? Біз допты ойнаған кезде ойбай, кәдімгі деген ана реакцияны алып тастады ғой.
былай маңдаймен артпен үзбей ойнайсың. Сосын маг ойнайтынбыз секірмеген бала сөйлемейді деп жатыр қазір. Балаларды батутқа секірт дейді. Батут емес, құдай қара жерге жағы садик балабақшаның ішіне сызық қойда балаларға сол макты ойнатшы. Ортан күрек доп ойнайтынбыз. Секірет балалар. Баланың нағыз ойнайды. Ләңгі ойнаған жағы азар, асық ойнаған азарды ешқандай да азбайды. Асық деген анда баланың деген Фокус, внимание. ана жаққа көздеуді үйретеді. Мергендік, ол сосын оғанда білім керек. Оғанда ой керек ұшқыр. Соны неге ойнатпайды балаларға? Балаларға неге ана ләңгі тебуді ойнатпайды? Осы бір жете ме, бір отырсам айтады, ләңгі тебуді осы басқа бір жақ алып кетіпті. Ойын қылып, ұлттық ойын қылып. Біздікі ғой ол деген. Бұлай тебет, қандай керемет. Мысалы, тойларға барған кезде қайдағы бір керек емес бір нәрселерді қойып атады. Неге соларды ойнатпайды? Неге балабақшада сол ойнатпайды? Бестас деген қалай керемет. Жылдамдық аласың, ана тас аспаннан ұшып келгенше ананы алып алақанын ұстап тұру, мыналардың ортасына өткізу. Бала кезімізде көзімізді тырнап ашқанда біз соны ойнадық. Физкультура таза. Мидың қабілеті бәрі. Он бала неге бүйтіп, ол бала 4 жасар қыз балалы қатынның рөлінде отырады. Неге ол қыз қуады, аттың басын қыз қойып, қыз қуды қайдан біледі бала? Оның қажетті емес қой дейсің. Қажетті емес ол жерде. Сондықтан айтып отырмын, осы нәрселесін ұлттық құндылық деген осы ойыннан да басталады. Баланың ойыны ерекше болады өзінің. Сосын мына қағаздардан қызғалдақ жасайтынбыз, тауық, әтеш жасайтынбыз, жаңа жылда шығыршықтар жасап, оның барлығы еңбек болатын. Клеймен жұмыс істейді бала. Жалғыз пластилинмен қатып қалып кереміз. Сол қарапайым қағидамен соларды пайдаланса, мен ойлар едім, балабақшада мүлдем басқаша балалардың көзқарасы болар еді. Бір-біріне көмектеседі. Ол кәдімгі біз тапсырма береді. Осы еңбек сабағында сендер ана мектепке елетін мына шығыршықтарды жасаңдар дейді. Жабылып келіп бәріміз жасаймыз. Үйде не бар алып келеміз. Еңбек қой, ұйымшылдық, коллективке үйренеді бала. Сол жаңаша боламыз, керек емес нәрселерді бәрін өзіміз білдіріп алдық та, енді балаға немене өкпелейсің? Махаббат туралы өлең айтып тұрады. Ақтөбеде жоқ, ан жақта не жоқ, не іздеп тұр о бала? 3 жасында десеңізші. Күндидарлы Қазақстан, жанарыма нұр сыйлаған, жүрегіме жыр сыйлаған. Күндидарлы Қазақстан. Я болмаса анау мұғалім туралы. Келгеніңде алдыңа, қызыл жасыл гүл алып, жақын тарттың жаныңа, шәкіртім деп қуанып. Қайда сол баланың өлеңдері? Жоғалып кеткен жоқ қой, тұр ғой. Архивте жатыр ғой, нота білетінің бәрі қарап айтуға болады. Жоқ, бұлар. Кім ана жақта клипті хит болып жатыр әні? Енді ертең көк жигули бәрі соны айтады. Балабақшада балалардың бәрі. Көрдің бе? Тәрбие сонда бір нәрсеге байланысты емес. Тәрбие үйде, балабақшада, мектепте. Мектепте біз негізі мектепте айтады. Қазір енді техничкалар жуады ғой. Мен қосылам. Біз мектептің соңында 2 бала кезекші болып қалады. Өз классымызды өзіміз жуып полын, өзіміз тазартып, ертесіне келгенде тағы 2 бала кезекші болады да, ана тақтада тұратын борымыз, тряпканы қолдан тігіп әкелетінбіз. Ол жауапкершілікті арттырады баланың. Сосын ана жерді енді 35-40 бала оқимыз ғой, күнде жумайсың. Оны ешкім әңгіме қылмайды. Жағы техничка деген коридорды ғана, директордың кабинетін, кітапхана соларды ғана жуып кететін спорт залда. Ана класты сен өзің қолыңмен жуып, сабақтан кейін қарның ашып тұрған кезде ол бәрін қарап тұрады ғой, тексеріп сен. Жуғаннан кейін келесі жол сен ана жерге түкірмейсің. Өйткені өзің басынан өтті. Одан қалды, айына 1 рет, 2 рет қойдың кезегіне жібереді әкең, шешең екеуі. Ол да еңбек. Далада балық ұстайсың, отқа қақтап жейсің, о да қызық былай. Дала мен табиғатпен байланысып өсесің. Сонда мен қосылам, қазіргі кезде сол әңгіме шығып жатыр. Балалардың, оқушылардың 2 баладан кезекші болып, оның үстінде қазір біз баяғыда қолбақта жоқ, қолымызда бетіп сығатымыз. Қазір не швабраны өзі айналып тұрады, сүрте саласын. Яғни жауапкершілік, өзінің класын өзі ұқыптап ұстау. Мен мысалы соған қосылар едім. Үйрету керекпіз. Тем более ол жаңа нәрсе емес қой, бізде ол жаңа нәрсе емес, бұрынғының әдемі жақтарын алып қалу керек.
сол тәрбиенің барлығы ол жалғыз сен 17-ден үйден жақсы қылып тәрбиелеп жатқанменен бәрібір бір кезде де Айжұлдызда еліктеп ой тілім бір атылып ана жақта біз үйде орысша сөйлейтін адам жоқ бәрі қазақша итке де ана не қазақша беріледі бұйрық бәрі қазақша соны осы мектептің соңғы класстарына келген кезде шүлдірлеп сөйлеп келеді қыздармен де сөйлеп жатады ол кезде сен орысша сөйлеп керек емес болмайды деп мен айтқан жоқпын бірақ мен өзім қазақшамды жалғастыра бердім қазір Айжұлдыз мен қалай сөйлеймін тура солай сөйлейді өйткені мына құлағына кірген енді 90% ағып кетсе де 10%-тен қала береді ғой күнделікті айтып қазір мен айтқан мақал мәтелдерді сыпыртып айтады өзі яғни біз өзіміз ана есту қабілеті арқылы балаға ауыз әдебиет деген бар қазақ өзі ауыз әдебиеті өте дамыған халықпыз ғой мықты сосын зейін деген бар балаға күнделікті айтып отырсам баланың зейіні ашылады мен өзім мысалы солай өстім бір кісілер әңгіме айтып жатқан кезде бір жерде мысалы тойда отырғанның өзінде тілек айтып жатқан кезде бір кісінің сөзі жақсы жаныма жағып кетсе қазір құдайға шүкір телефон бар ғой мен ананы жазып қоямын кейін сені қолданамын міндетті түрде кітап оқу міндет емес зейін деген бар бала зейінді болсын дейміз ғой зейін деген бар тыңдаған сөздің өзіне керегін сүзгіден өткізгенде алып қалып отырса да ол біреуден естігенің және өмір бойы есінде қалады ұмытайын десең де ұмыта алмайсың машалла керемет сол тәрбие деген қазір ағайындікі Керемет, анау сосын өзім үшін өмір сүреміз дегендер де бар мен оған да қосыламын жастардың біздер қалай еді мысалы бір үйде бір адам шықса қалғанын бәрін телешка қысатын мойныңа іліп береді де соны өл тіріл солардың балаларына бәрін қарайсың ол да дұрыс емес қазіргі жастардың қағидасы ол да дұрыс бірінші өздері аяғынан тұрып кету керек аяғынан тұрып кетіп олар жақсы өмір сүріп жатса егер жаңағыдай тәрбиесі болса ол бала міндетті түрде қамқорлығына алады сосын қамқорлыққа алу деген міндетті түрде ана туысқанына үй алып беру анаға машина алып беру емес ол қолдан сен баланы мүгедек қыласың ол жаман әдет неге жалқаулар жатып ішер арам тамақ дейді жалқаулыққа керек жоқ жаңа өздерің айтасыңдар ғой балық бермей қармақ бер деп ақырындап жарайды оқуына түссін проездіне беріп қой тіптен сенің ол баланың басқа жақтан келіп сенің үйіңе жатқанының өзі уже услуга мемлекеттік қармағында жатқанмен бірге тамаққа басын қатырмайды квартплатқа басын қатырмайды су қанша ағып жатыр свет қанша кетіп негізі бала білу керек оны білмесе де ана жақтан жіберіп отқан әке шешесі айтып отыру керек әй айналайын білесің ба тегіне де жатырсың арасында ана үйдің бір кілемдерін қағысып ана үйінде жүрген тәтеңе я болмаса ағаңа соған көмектесіп қой машинасын жуып беріп қой айтылмайды ғой нең кетеді жата бер бар ғой оларда жетеді ақша дейді өзіміз құртамыз сосын ол тегін жерде жатқан бала тегін жатпайды ауылына арыз айтады ғой өсек айтып барады сонымен қосылып пышпыштап отырады жағын айырса сол кезде су ішкен құдығыңа түкірме деп ол аузын жабар еді жоқ қосылып жамандайды ғой анау білінбейді қайдан келіп жатқаны кейін сол балалар өздері қыздарды күйеуге шығып ұлдары да өздері шаңырақ көтерген кезде сол кезде барып түсінеді жастардың ол жағына да мен қосыламын міндет емес адамды сүйрелеу енді кем кетік жағдайы болмай сөйтіп жатса арасында көмектесуге болады енді бәрібір көмектеседі ғой айтпайды ғой көмектескендерін жатып алып ана жаңағы сүліктей сору деген дұрыс емес ол арам тамақтық таза ол кейін өскенде де сондай пайдасы бар адамдарды жағалап соның құлы болады адамнан құдай жасайды аллаға сенген құстай ашады адамға сенген мұрттай ашады болады сосын жүреді жексұрын болып ой ананы қойшы пайдасы үшін жүрген деп өзі білмейді ғой өзіне ұнайды сол бастық болу үшін де сол бастық жағалап баланың намысын кететін сол деп ойлаймын қыздың да ұлдың да сол үшін үйде намысын қайрап өз бетімен нан табуға ол міндетті түрде қандай ма көше сыпыра ма ол әлде жағы сантехник па жағы басқа жерде жұмыс істеп жүр ма бізде міндетті түрде юрфак бітіру керек міндетті түрде жағы международный отношение бітіру керек шыққаннан кейін жұмыс жоқ бәрі қаңғырып жүреді біреуі аспаздыққа бермейді аспаздық қандай керемет жұмыс мысалы
Қарында тоже қазір бәрі ресторан ашады, мейрамхана ашады, аспаз жоқ. Қай жақтан әкеледі? Сырттан әкеледі. Яғни ақша сыртқа кетіп жатыр. А неге балаңды соны оқуын, егер бір мықты аспазға барып сен қолына қанша сұрайсың, ақшасын берсең, жарты жылда сенің балаңды қасқыр қылып шығарады. Ол барып кішкене ғана кафеге тұрсын, сол жерден барып ол өсу керек ше, ақшасын. А балалар жоқ емес, мен туысқандарымның арасында да келіп кетіп жүрген ауыл жақтың балаларынан білем. Студент болып, ана қиыншылықты кішкентайынан көріп өскен балалар мықты болады. Официант болып жұмыс істеп, өздерінің үйленуіне ақша жинаған, үй алуына бірінші взностарына төлейтін ақша жинаған, официант болып жүріп. Содан кейін ол жерде жақсы түсіп жүргеннен кейін ана көзге түсіп, үлкен ресторандарға алып кеткен, сосын солардың үлкені қылып үстінен қарайтын қылып қойған. Кейін сол 5-ші курсты бітіргенсе, сол жерде кәдімгі старший болып, ақшасын жинап, үйретіп, командасын жинап өзінің. Сөйтіп бала болып кеткендер бар. Ақша табам деген адамға қазіргі заман өте ыңғайлы. Тек ерінбеу керек. Официант болу оңай емес. Түнгі сағат білесің, қазақтардың тойы 2-де тарайды. 2-ге дейін жүресің. Ертесіне қайтадан түссе қайтып келесің. Біз үйде студент балалар істеді, мен жібердім. Арам тамақ болмасын деп. Қазір рахатын көрем, қонақ бұна деген кезде қарасаң, салфеткаларды мен салайшы деп естерінде қалған. Сервировканы мен жасап берейінші деп қыздары да ұлдары да. Одан жаман ба? Ақшасын тапты, қадірін білді, жинады, мектепке сабаққа киетін кроссовкиін алды, шалбарын алды, дәптерлерін алды. Мен де берер едім ғой, бірақ мен әдейі солай үйреттім. Рахатын көріп жүр. Қазір өздерінің үйлерінің ремонттарын өзі жасап, әлі келгенше. Әкесі өскен де бар, ішінде ерте қайтыс болып кеткен. Ерке өскендері де бар. Олар да жіптіктей болды артынан. Сөйтіп, баланы біз жалқаулыққа емес, еңбекке тәрбиелеу керекпіз. Тағы да айналып келгенде бәрі отбасынан басталады. Бүлдіретін бәрін өзіміз, ешкімнен көріп керек жоқ. Қоғам баланы тәрбиелейді деген өтірік, бала үйренеді сырттан, білмегендерін сіңіріп жақсы адамдардан. Ең басындағы қаланатын іргетас бізден. Тәрбиенің несін, фундаментін үйден алады ғой бала. Үйден алады. Сол. Әкесі арақ ішіп шешесін сабап жатса, онан қандай бала туады? Жасық бала туады. Жасық, анау біліп қояма мен әкемнің араққор екенін, шешемнің болса сондай екен, үйде ұрыс келіп біз енді төбелес деп үйіне қонаға барып қоя алады. Сөйтіп өскен балада бәрібір мына жағында бірдеңе жетпей тұрады. Аш өзек келеді бала, жарымай келеді мына жағы. Кейін сол баланың бір кемдігі, бір қайнауының кем екендігі, толық отбасында өскен баладан, ол байлығында емес айтып отқан. Тәрбиесі толық өскен, рахаттанып өскен әке-шешенің алақанын аялы, анасының әдемі сөзін, әкесінің жағын естімей өскен баланың қасында ана баланың жігері жасып тұрады. Сол үшін сол балалар шатақ болады. Ашуланшақ болады, өйткені екі сөздің бірі өзіне тиіп кетеді, ешкім білмесе де. Яғни біз әке-шеше өзіміз кінәліміз. Өйткені неге өзіміз кінәліміз дейміз? Бұл бала деген аманат қой. Мен өзім солай түсінем. Бала аманат. Мен мысалы өзім осы жерде отырып, мен баланы жасай алмаймын ғой. Алла берді. Алла берді, Алла нығмет етті, мен көрдім. Әрі қарай өзің қалай тәрбиелейсің, қандай жолға саласың, өзіңе байланысты. Аллаға жақын қыласың ба, әлде перілермен, шайтандармен дос қыласың ба, өзіңе байланысты. Аузыңа келген боқтығын дезіп дымын қалдырмай, бір нәрсе болса соны теуіп тастап, бұрышқа тұрғызып, шешесінің көзін шесабап сөйтіп өсіресің бе, жастып, әлде кәдімгі патшадай қылып өсіресің. Патшадай болсаң, патшадай ұл болады, ертең рахатын өзің көресің. Тағы бізге байланысты. Қазір көп ақсап жүрген психологтар бекер айтпайды. Ақсап жүрген, өмірде мына адамның төбе құйқасы шымырлайтын неше түрлі жағдайлар болып жатыр, отбасындағы бала кезде көргендері. Содан бала кектеніп өседі. Ең жаман бала кектеніп өскен бала. Түбі шығады. Ол не қатыннан алады үшін, не жолдастарын жағдай көре алмайды, іштар болып. Неге мен сондай емеспін? Ол маза бермейді. Ол содан кейін балалайды, ол өседі, тамырланып жайылып кетеді. Сол кезде не істейді? Көзім көрмей қалды деп жатады. Көбі мысалы кісіні өлтіріп алып, я таяқтап сөйткен кезде көзім жабылып қалды, көзім көрмей қалды дейді. Ана кек шығады ғой. Шығады кек. Сондықтан да ол
баламенен ер баламен де қыз баламен де сөйлесу керек. Ар жағында ол бірінші саған ашыла қоймайды, ақырындап айтып. Сосын біздер бір жаман жері әке шешелер қазіргі кезде мен байқайтындарым келген келінге де келген күйеу балаға да я өзінің ұл қыздарына да бір міні жоқ керемет болып көрінгісі келеді ше. Өзінің жас кезіндегі сендердің тілмен айтқанда косяктарын ұмытып кетті. Сенің енді айтатын бар, айтпайтын бар, өкінетін. Мысалы, мен де періште емес, мен де талай қателік жібердім. Жалқаулық та болды менде. Әйтеуір арақ ішкен жоқпыз, Құдайға мыңда бір шүкірші. Алла тағала мені қашықтатты. Әжелеріміздің несі шығар, тәрбиесі шығар. Солардың дұғалары шығар қабыл болған. Әйтеуір аман есен жүргеніміз, танымайтын жерге келіп, осылай сіңіп кеткеніміз. Ешкімді білмейміз ғой келген кезде басында. Сонда ойлаймын, сол өзін керемет қылып көрсеткісі келеді. Жоқ, көрген қиыншылығыңды, қалай өткеніңді, қай кезде қалай жыладың, қай кезде кімнің сөзі саған өтіп кетті, сол кезде соған намыстадым, мен сондай болмасын деп айттың. Өзінің аш отырып балаға берген тамағыңды әңгіменің атасына мақтанып емес, сосын өзің жіберген қателіктерің, мысалы жалқаулықпен де көп нәрсе жастықпен. Осыны үйту керек, етпейту керек дейміз. Сүрінген жерлерімізді айтып отыру керекпіз балаға. Неде өкінбейтін адам жоқ. Мен идеальныймын, мен кереметпін деген адамның өзі ол нағыз күнәһар. Адам неғұрлым ішінде көп болса, соғұрлым керемет көрінгісі келіп жанталасады ше. Әйтеуір бір біліп қалмай ма, біреу көріп қалмай. Керісінше айту керек. Неден кеш қалдың? Қолыңды неден кеш сермедің? Мен Айжұлдызға айтамын ғой, сенің әкеңе тұрмысқа шыққан кезде ыстық болды үйілдің уақыты. Сол кезде отырдым да қалың қалай деген Құдай сақтасын 2-3 күйеуге шықпасын дедім. Сөйтіп қой ондайды айтпады. Енді неменеге шығам мен? Осыдан кейін күйеуге шықпас, Құдай 2-ші рет күйеуге шықпаспын деп күліп, сөйтіп 2-3 рет қайталап айттым. Мән берген жоқпын. 10 күннен кейін астан кестен болды. Өлді де қалды. Мәсіған деген шығар. Асыл қайтып қойдым. Сондай артық кеткен жерлерін мен айтып отырамын қызыма. Асыл қайтпа. Жақсы сөйле. Келсе де келмесе де түйе сұра тоқты береді дейді ғой. Молынан сұра. Мына өмірге келгеннен кейін ризық несібеңді молынан сұра. Сенде ризық несібе көп болса, сен біреуге көмектесе аласың. Жылап атқан жұбата аласың, құлап атқанды тұрғыза аласың. Өзінде нан жоқ болса, неңді бересің? Бала шағаның аузынан жырып, оларды аш қалдырып берген садақаға жатпайды. Сосын көрші қолаңмен жақсы бол, көршілермен жақсы бол, достарының ақысын жеме. Сосын дұрыс емес болса, адам өзі Алла тағала айтам ғой кейде бір жақын деп жүрген айтады ғой енді бір деп. Достары болады, қыздары болады. Көңіл қалып айтады ғой арасында. Айтам, неменеге уайымдайсың? Алла шебер, Алла өзі тазартады. Бетіндегі пердесін шешті. Шынайы түрін көрсетті. Өзі адам сен қиналған кезде, сүрінген кезінде кімнің кім екенін білесің, оның да бір жақсылығы бар. Менде өтіп кеткем одан. Оның несіне нағыласың, уайымдайсың. Бір адам кемді орнына Алла тағала соны 2 есе 3 есе қылып береді. Анадай өтірік достардан гөрі 3 адам болса жауға бермейді. Жеткілікті сол. Көп досы демей-ақ қой, бірақ бәрімен дұрыс бол. Айтпа ешкіммен бетінен шарып. Ұрыспа, керегі жоқ. Ұрыстың жеңілдің, ұрыспастама. Үндемей кетті. Үндемеген үйде бәриден құтылады. Ұрысты жеңу үшін ұрыспау керек десеңші, просто. Игнорировать етсең. Айқайласып керек жоқ. Дүнияда ана жағы. Абайдан сіз жеңілген күніңіз болды ма десе, ғұлама Абай ғой, данышпан, соның сөзі. Сөзге түсінбейтін жағы топастардан күнде жеңілем деп. Сөздің парқын түсінбейтіндерден күнде жеңілем деп. Дүнияда барғанда сөз түсінбейтін адамға дәлелдеп, күшің сарқып, ана-мынасын дәлелдеп керек жоқ. 3 рет айт болды. Жеткілікті. Ақырын айт. Санасына кірмесе керек жоқ. Ол сенің жұмысың емес. Әрі қарай. Сол сияқты мына 10 жыл жүріп, 5 жыл жүріп, 20 жыл жүріп тастап, жағы сен қасынан осындай бір жағдай болған кезде жағы шоқ басқан, от басқан тайлақтай атып шығатындары бар кетіп. Керек жоқ ренжіп. Демек, ол адамның сенің өміріңдегі миссиясы бітті деген сөз.
болды. Алла тағала ары қарай қаламай жатқан шығар сенің қасында. Демек бір саусағы бүгілу деген сөз. Өзі солай болып шығады. Тазартып жатса, оның орнына саған басқа адамды береді. Күтпеген адамнан бір жақсылық көріп қаласың. Жылы сөз естисің, міндетті түрде ақшалай, дәулеттей бір нәрсе сыйлық алу емес, жақсы сөз, қалың қалай, бала-шаға қалай, тілектеспін, батасын беріп, соның өзі сені бар ғой, кәдімгі аспанға ұшырып жібереді ғой. Ауылда жүрген кезде еститім, ер адамның ана қырғын Алла тағаланың берген 10 шақты бала ғой өзі. Жоқ дегенде 7-8 бала, 10-12 балаға дейін болады. Солардың бәрі қарғап сілеп отыратын. Кейін мен ауылдан кетіп қалдым, кейін өстім. Естім соны. Біреуінен рахат көрмеген. Не айтты, қабыл болған. 10 баладан рахат көрмей, өздері қалып, сол әйтеуір қиыншылықпенен, жалғыздықпен өмірлері өтіп, жағы азып тозып өлген. Егер сол кезде Құдайға шүкір десе осы балаларында. Айтып отыр, сөз жүйесін табады, иесін табады өзінің. Сондықтан да ол жарты бала ма, жалғыз бала ма, көп бала ма, тек қана жақсы сөз айту керекпіз біз балаларға отбасында. Өзінің бала шағасына жақсы сөз айтып, соларға мейірім төгіп отқан адам кісінің баласына да қиянат жасамайды. Өйткені оны затында жоқ ше. Затында жоқ. Өзінің балаларын жақсы сөз айтып қалғандарын бәрін желкесі қиылғыры анау мынау деп айтасың. Орыс қарғыс таяқтың екі шеті бар, өзіңе келеді ғой. Тағы бір кісілерді білетім. Айтуға қорқып отырмын, жаман қарғыс айтатын. Кіріп шыққан ұлдарына. Ақыры солай болды. Еш баласын бағжанған жоқ. Не айтты, сол болды. Құдай асықпайды дейтін еді, асықпайды екен ғой өзі. Асықпай балалардың нағыз азаматша болған кезінде, қызығын көретін кезінде мәсаған дейді. Кеш батып бара жатқан кезде қарғама болады дейді, ақпен қызылда. Ақпен қызылда ұйықтатпайтын әжелеріміз. Ақпен қызылда далада ойнатпай қоп тығатын үйге. Бекерден бекер емес қой. Кеш батып таң атып жатқан кезде ма? Иә, керемет. Машалла, мынау сіздің сұрақ қойдырмай қойдың ба? Легендарный. Жоқ, наоборот, керемет негізі. Иншалла осы нәрсе біздің ертең алып болашақ. Бұл YouTube деген өзі жалпы вечный нәрсе ғой. Бұл видеоны бір салатын болсаң 100 жылдап тұра береді. Ертең осы біздің өсіп келе жатқан Құдай қаласа ұрпақтар 100 жылдан кейін, 50 жылдан кейін де бұл нәрселер өте керекті. Қажетті өсиеттер де бұл нәрсені үндемей тыңдаған себебім де сол да. Өйткені сіз үзіндісіз шынайы жалпы бүгінгі тақырыпты полностью ашып, жауып не істедіңізді айтады ғой. Абайды абай қылған Құнанбай. Абайдың абайы қайда деп. Сол ертең бізден де абайлар тарау үшін сіз сияқты иншалла осындай көргеніңізді айтып, білгеніңізбен бөлісіп, иман, ниет деген нәрсені дұрыс жағынан, ақылақ жағынан, әрекет, әдеп жағынан көрсетіп, тек қана теоретически емес, оны әдеп жағынан, өмірге енген жағынан көрсетіп отқандарыңызға өте үлкен рахмет. Алла разы болсын сіздерге, иншалла мына көрермендерге де өте маңызды, өте пайдалы болады деген ой бар. Өйткені қазір мына өзіңіз айтқандай әке-шешесі бар жетімдер көбейіп кетті ғой, жетесіздер. Жалпы мен деп кетіп бара жатқан себебіміздің бірі де жалпы әке-шешеміздің бұндай нәрсені айтылып жатқан сөздердің өзі аз болғандықтан да, әке-шешенің өзі YouTube, Instagram, жан-жақтың барлығы әке-шеше болып кеткеннен кейін сәл сол жағынан, тәрбие, тәлім жағынан сәл қиналып жатырмыз да. Ырым десе оның барлығын харамға шығарып, дәстүр десе оның барлығын харамға шығарып, түбінде барлығымыз шыққан жерімізді ұмытып, қаяқтан шықтық, не істедік, қайға бардық, соны білмей қалдық қой. Соның өзі біз үшін негізгі қазіргі өзекті проблема болғаннан кейін. Рахмет сізге. Алла разы болсын. Өздеріңде аман болыңдар. Тыңдаушыларың көп болсын. Енді тыңдаушылардың ішінде шығады ғой небір дұрыс емес дейтіндер, бірақ тоқтап қалып керек жоқ. Өйткені айтып отырмын, мен сендердің комментарий ана елдің жазған пікірлерінің арасында қарап шығам, қолым тиген кезде. Сонда қосылып отырады ортасында. Енді мен уже тек қана Айжұлдызбен болған сендердің әңгімелерің емес, басқаларын да қараймын. Жалпы осы жастардың сендердің идеяларың, қазіргі ұстанымдарың өтіп жатыр. Жағы әке-шешеден үйде тікенек болса, енді мамық жеді сырттан іздейді ғой балалар. Сөйтіп ішінде қарап отырсаң, осы сіздердің әңгімелеріңізді естігеннен кейін екеуіңізге де рахмет, Алла нұры жаусын. Тура менің іздеп жүрген сөзімнің бәрін сендерден естідім дейді. Демек сендер жүрегінің нүктесіне қадалдыңдар бар. Сондықтан да енді
сендер сияқты жастар біздің де тілегіміз сол көбейе берсін. Көзі ашық, көкірегі ояу, мұрнының астына емес, мынау алысқа көз тастайтын, болашақ үшін уайымдайтын, өзінің қатар құрбысы үшін уайымдайтын, үлкендерді қадірлейтін, солардан шыққан аузынан білмеймін, әйтеуір барымша айттым ғой, сол сөздердің бәрін қастерлеп сөзді ұға білетін. Осындай біздің жастарымыз көп болса, біздің қазақ елінің мұрнын балта шаппайды. Сондықтан да қатарларың көбейе берсін жандарым, аман болыңдар. Әмин, рахмет сізге. Үлкен рахмет, сіздерге де рахмет. Көріп болсаңыздар барлықтарыңызға. Алла разы болсын. Ассаламу алейкум.